Ревинюз қонақтары Қажымұқан картинасының актерлары Жазира Еркін мен Ербол Төлепберген. Қос өнерпаз кинодан кейін шынымен бір-бірін ұнатып қалған ба? Ел Зайтын ойнағанын кейін, ұландай бір импульс болады енді. Жазира Еркін киноман сабын тоқтатып, тұрмысқа шықпақ ба? Ай, осы, чөті бәрі күйігі шық деп атыр, может, депші жаңа бір ойларым болды. Осы сауалдардың жауабын бүгін 17:45-те біле аласыздар. Қайырлы кеш достар, сіздермен Review Weekly. Бағдарламамызды бастаймыз. Эфирде мен Ержан Мұхатаев. Және мен күшті қыз Анара Батырхан. Енді әр бейсенбі біз студияда қонақтарымызбен сұхбаттасып, соңғы жаңалықтарын білетін боламыз. Студиямыздың төрінде Қажымұқан картинасының актерлары Жазира Еркін мен Ербол Төлепберген. Сіздер басты рөлді ойнаған Қажымұқан картинасы көрерменге жол тартты. Құттықтаймыз. Түсірілім қалай өтті? 2000 адамның ішіне іріктеліпсің. Бір күні Қанағат Мұстафин режиссер мырза Инстаграм әлеуметтік желіде жазды, нөміріңді берші деп. Сонымен жібердім, звондады, бардым. Сонымен проба басталды. Бір қызығы бір ұшапты ма, төрт апта өткеннен кейін інімнің сүйретіп тұр. Сөйтсем ол менен бұрын өтіп кеткен екен де. Білген жоқсыз. Білген жоқпын. Ал біздің Жазира Қажымұқан атамыздың келіншегін сомдады, бірақ бастапқыда басқа актриса ойнау керек болыпты. Солай емес пе? Иә. Сол карантиннің жылы ғой, бәріміз үйде жатырмыз. Содан Қанағат Мұстафин звондайды, Қажымұқан түсіріп жатырмыз. Сенің ролің негізі бекітілген, Қажымұқанның анасының ролін ойнайсың. Ол жерде кішкентай эпизод, бірақ қазір менде басты кейіпкерім Қажымұқанның әйелі коронавируспен больницада жатыр дейді. Енді соның орнына мен сені қарастырғым келіп тұр дейді. Площадкаға келем, бір өз жарты жолдан қосылғаннан кейін біртүрлі ғой, бөтенсіп жүресің ғой. Жаңа класқа келгендей. Иә, бүйтіп ше, мен ғой деп ше. Жазира, ты что здесь делаешь? У тебя же другая роль деп. Біртүрлі болып қаламын, мен Қанағат ағаға барам, аға точно мен ба? Что-то мен жаман сезініп жатырмын өзім. Мұрик болып отыр мына жерде. Иә. Мен айтам, может, басқа өзіңіз қарайсыз деп. Иә, режиссер, мен шешем ғой, сен қызықсың, иә. Давай кіріс текст мынау, мені Қажымұқан танисың. Қазір біздің көрермендерге де түсінікті болу үшін трейлерден үзінді көрсек. Иә, көрейік. Әлемдегі ең мықты палуан болу менің арманым. Вау. Сіздің арманыңызды мен орындайын. Әлем чемпионы көке. Андай темен. Құсай кесіне. Қанатсың ақырын, балапанына шу төре талмас. Осы қадырын айтмаған. Французскую борьбу знаешь? Французскую не знаю. Вот казахскую знаю. Көржауылда тұратын хан палуан емессің. Адақты Қажымұқан, қазақ жерінің қас батырысың. Мен отанымды ешқашан сатқан емеспін. Эй, кто-то ромает. Кутыры! О, это красиво! Вау! Керемет! Бұл киноның сценарийі, білуімше, 12 жыл жазылыпты, ал процесі 4 жыл жүрді. Жалпы түсірілім қалай өтті? Қандай қызықтар болды? Түсірілім алаңында мынандай жағдай болды. Бүкіл бала шағымды құшақтап, кіретін жерім барда. Бірінші рет қораға, өйткені Қажымұқан түрмеде деген сияқты. Начали деген кезде, ана өкіріп келген кезде бар ғой, қалтырап тұрып жыладым. Қолымда кәдімгі бөпе. Анау менің жылағанымнан шыңғырған кезде площадкалар бәрі бүйтіп жылап қарап тұрды ғой. Қатты қиналып, 4-5 дубль болды, енді қаса көп болған жоқ. Бірақ қатты жыладым сол кезде, сол қатты есімде қалып қалды. Бұндай ұлы тұлға енді бұл кісінің дүниеден озғаны бір ғасырға жуық әлі уақытта болған жоқ. Бұл кісі әлі әлеуметтік желілерде ақпараттар жетерлік. Менің басты қорыққаным ертеңгі күні бұл кісінің ұрпақтарынан қорықтым да. Ертеңгі күні біздің атамыз, арғы атамыз бұндай болған жоқ деген сөзден қорықтым. Бірақ енді өзінің туған немересі келіп қолымды алды, атамды көргендей болдым деп. Бір соның өзі бір мен үшін бір жеңіс болды деп есептеймін. Мен қалған көрермен өзінің сынын айта жатар. Бұл киноны түсіру үшін фильм режиссері Қанағат Мұстафин өзінің үйін кепілге қойған екен. Оның үстіне талай алаяқтарға тап болған екен. Сол қиын жағдай туралы білесіздер ме? Ақпарат бар ма жалпы? Енді жалпылама айтқанда оның тоқетерін Қанаға өзі шешсін, айтады ма айтпайды ма. Бірақ менің түсінігім бойынша
жоба аяқталуына сәл қалған кезде бір қиындықтар туындай бастады. Ол қиындықтарды басқалай шешуге мүмкіндік болмағандықтан ол шешуді жаңағы өзінің қолына алып барын салды деп айтсам мен қателеспеймін. Енді баспана деген оңай шаруа емес, білесіздер ғой. Фильмнің премьерасына біздің журналистер де барған болатын. Дәл қазір сюжетті көріп алайық, содан кейін жалғастырамыз сұхбатты. Бұл образ өте ауыр дейді, шынды айтсам. Мен әртүрлі жастағы возрастын сомдай. Жас жеткіншек жаңағы 18 жасар, кейін орта жаста 30-35 жасар, кейін 40-тан асқан ананың рөлін ойнайды. Көрші ауылда тұратын Мұқан палуан емессің, атақты Қажымұқан. Қазақ жерінің қас батырысың. Кастинг директорларына суреттеріңізді жіберіңіздер деді. Суреттерімді жіберіп едім. Сіздің жасыңыз неше деді? 29-да деп едім. Сіз кім есіз деді. Соң бір айдан өте келе Қанағат Мұстафин режиссерымыздан өзі звондады. Келе аласың ба, көрейік деп едік деді. Соң мен келдім. Таныстық, сценарийді бердім. Айттым, 3-4 күн беріңіздер, дайындалып көрейін деп. Сценарийім танысып шықтым. Сынбат біттір ғой. Соны қарап тұрмын менде. Ең қиындығы материал көп болды, 3,5 сағат. Одан 1,5 сағат кесу керек болды. 1,5 сағат кескеннен кейін түсініксіз жерлер болып қалды. Сол себепті жаңағы досъемка жасау керек болды, оған қаражат іздеу керек болды. Сөйтіп жаңағы қаражат тауып, монтажын жасап, паш етіп отырмыз. Ал енді Жазира, гримға оралсақ. Гримді қанша уақыт жасады? 12 килограмм салмақ тастағам. Сол салмақпен площадкаға келдім. Как раз түрім 17 жасар болып тұр екен. Содан маған айтады, мен мынадан қалай 30 жасаймыз деп. Былай созат, былай созат, келмейді. Содан орамал тағып, киіммен кішкене объем қосып жатып, бір нәрсе істеп көбейтті. Бірақ соңғы сахнасы бар, жаңағы Қажекен өмірден өтейін деп жатқан кезде, Бибіжан 40-қа енді толып жатқан кез ғой деймін. Енді заман қиын жаңағы әжім басады деген сияқты сондай. Бір ауырлау грим жасады. Етік клейлейтін клей бар ғой. Иә. Сонымен бетіңе жағады ғой, соны бүйтіп оны кигізеді. Енді әсер еткен жоқ па? Әсер етті. Сол қиын болды айтып отырмын ғой. Түсірілім бітті. Сені кәдімгі бетің жуып тазалап алады да, спиртпен бір сүртіп өтеді. Вообще тап таза қылады. Сосын бетіне клей жағады да, оны бүйтіп тартып тұрып жаңағы жібере салса, әжім қалады ғой. Енді ойла, түсірілім өзі 12 сағат па? Айтпайсың ғой, мынаны шеше тұрайық демейсің ғой, күн ұзаққа ол жүресің. Иә. Қымбатты көрермен, әңгімемізді осы жерден үзе тұрсақ, иә? Иә, бізде қазір аздаған жарнама, сәлден соң қайта ораламыз, бізбен бірге болыңыздар. Біз жарнамадан оралдық, сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырсақ. Ербол, Қажымұқан картинасына сенің туған інің Диас та түсіпті. Сол туралы айтып берсең. Диас енді... Өзіңді сомдады ма, қалай болды? Жас кезінде? Мен, иә, 13 жас пен 18 жас аралығын ойнады. Негізі енді Диас, біз жалпы үйде үйші өнер адамымыз да. Негізі әке шешем өнерге бармаңдар деді. Менің оққан мамандығым психолог бірінші мамандығым. Содан қашып шығып отырып өнерге келдік қой соңғы. Сонымен ініме де айттым. Барма, оқымай ақ қой. Ол өзі әнші де. Мен айттым, не істейсің? Қан тартып тұр ғой. Керек емес, қойшы дедім. Өйткені академияда енді өзіңіз білесіз қой. Қойшы деп едім, сонымен бір күн қашып шығып барып оқып бітірді оны да. Сонымен енді ол Есмұхан Обаевтың шеберханасынан бітірді. Қазіргі күнде енді актерліктен бөлек ол көбінесе әнші жағына жақсы да, дауысы, несі, диапазоны үлкен кең да. Енді актерлік шеберлігі де енді андай метродан бітіргеннен кейін жаман деп ойламаймын. Біздің Қажымұқанымыз одан бөлек каскадер. Иә, ол жанды, иә. Тағы немен алысасыз? Қандай қырыңыз бар? Кәдімде 8 қырлы, 1 қырлы келесіз. Психолог, актер, каскадер дейді. Каскадер, күрес, күреспен алысқан. Күрес бар, иә, спортсмен. Бақтай берейікші, қошын айта берейікші. Тексеріп отыр деп. Кім біліп отыр деп. Тук айтып отыр деп. Кім біліп отыр деп. Кім біліп отыр. Біз жалпы мен магистратурада оқыған мамандығым, негізі енді режиссура ғой. Мен ең басты қатты қызығатым адамның дене психологиясы болды да. И маған Ежи Гратовский деген бар. Станиславскийден кейін жақсы сөз бар. Где Станиславский остановился, я там продолжил свой путь дейді. Станиславскийден жалғасты. Ол көбінесе мына нитхаштра йога, хатха йогаға қатты қызығып, мына біздің востокқа қаратай өзінің методологиясын шығарған. Оның методологиясы осы адам баласының дене психологиясы и физикалық
театр деген оғымды қалыптастыр, физикалық тренинг деп, соған қатты қызғып, академия бітіргенен кейін шетел асып сөйіп кетіп қолын. Соны қалып кегенен кейін, осы академиядағы басшылықтармен ақылдаса отырып, Құлыбаев Аманбекенұлы деген бастауымен осы физикалық театрды ашып, бүгінгі күнде, қазір беделді, белді әртістер сөзі бар. Тағы бір айта кететінім, менің режиссуралық екі қойылымым Германиядағы халықаралық театрлар фестивалінде үшінші орында алып келдік. Одан бөлек Татарстанда өткен Навруз деген фестивальда бірінші орында жүлденіп былтыр келдік. Неге үндемей отырсыз ба қандан бері? Қандай керемет. Өте байсалды кісі ғой Ербол мырза. Жазира, сен ше? Мүмкін біз білмейтін бір қырлар бар шығар сенде. Мен артқа сальто тастайым десем. Не істеймін мен басқа? Мен прогиб қалақтыра аламын. Мен комедия актрисасымын негізі. Өзім солай. Жалпы өнер жолы оңай жол емес. Емес, иә. Сондай бір сәттер болды ма? Кинодан шаршап, бұл мансаптан кетіп қалу деген секілді. Енді мен өзім өнерге келгенім өкінбеймін. Бірақ қан жылтатын дүниелер бар. Қандай? Біздің бүгінгі қазіргі енді мен енді кино демек қойын, театр әлемі біз үлкен хаоста жүрміз қазір. Ана формасы бар, формуласы жоқ. Сондай нәрседе жүрміз да. Енді киномызда да мен қазір баса көктеп сөйлемей қойыңыз. Киноларымызда да формасы бар, бірақ формуласы жоқ. Енді біздікі де бір жақсы қазір бір кезеңде постмодернизм кезеңінде отырмыз. Енді бір Құдай қаласа бір 5-6 жылдың ішінде бұл да бір. Ана баланы бау байлатып үйретеміз ғой, бір күні байланар бұл бауда. Иә. Жазира, өзіңші қалай ойлайсың? Болды ма сондай сәттер? Негізі мен жүрген тревожностьпын ғой. Мен жүрген тревожность. Головоломка, тревожность, иә. Бір психологиялық ауытқуларым бар. Актриса ретінде түсінесің деп ойлаймын. Ол әр таң сайын тұрып, бүгін менде қандай жоба болады, қандай кастинг болады екен, кастингке барсаң өтем ба, өтпейм ба, шешім шыққанша давлениең бір көтеріліп, бір түседі. Постоянно ол не да? Аттракцион дейсің. Былай ғой, былай ғой, эмоциональный качелі. Ол кездерде өнерді тастау деген ой ешқашанда келмеген. Күмәндерім болды. Әй, осы чөті бәрі күйігі шық деп атыр, может депші жаңа бір ойларым болды. Мүмкін менің проблемам сол шығар. Мүмкін маған отбасылы болу керек, мүмкін осын бәрін тастау керек, мүмкін өнер маған бір аяғымды артқа тартып тұрған шығар деген ойлар келді. Бірақ дәл солай ойлаған сайын, дәл сол күні кері қарайғы нәрсені дәлелдейтін жағдайлар болып жатады. Сондықтан да. Бәрі өз уақытымен, иә? Сіздердің химияларыңыз туралы сұрайын деген. Немене дейді? Химия араларыңызда. Иә, араларыңызда. Енді сахналарыңыз көп болды ғой енді. Сахнада енді біз Ерлі-зайыптыны ойнағаннан кейін, ондай бір импульс болады енді, бірақ өмірде бұл кісі менің қарындасым. Мен қажеке деп еркелеп, ағамдай көремін шынымен. Бір энергетикасымен менің әкеме, ағама келеді. Әрине, бойының өзіне қарасаң кәдімгідей ағам болып тұр ғой. Бұл сұрақ қойған себебі енді ғашықтарды ойнаған жаңа актерларды бәрі қосып атады ғой. Біз бұл жолы кәсібилікті ұстандық. Ал негізінде Жазира, ондай кезеңдер болды ма? Фильмде химия пайда болған кездер. Болды. Әрине болды. Кіммен? Айтпаймын. Не үшін келдің ондай? Айтпаймын. Жоқ, ол химия, андай химия ғой. Ол алдамшы химия ғой. Түсірілім бітеді, үйге барасың, бетіңді жуасың, сол бойы ұмтылатын химия ғой ол. Үйге барып, бетіңді жуып, кәдімгі өзің өміріңе келген кезде ойбай дейсің ғой. Иә, иә. Не болатыр деп? Не болатыр? Кино болатыр, кино! Жазира, қаз кіммен сенде химия бар деп айталамыз? Жалпы жеке өмірде қандай жаңалықтар бар? Ешқандай жаңалық жоқ. Басың бос. Ешқандай ештеңе жоқ. Қалай жоқ? Қазір биыл дым жоқ. Мысалы мен сенбеймін. Қалай жоқ? Биылға дым жоқ. Биылға. Жоқ, мен мынандай ұстанымды алға тартам. Қолыма жүзік тағылып, мен бір статусым өзгермейінше, мен жеке өмірім туралы айтқым келмейді. Счастье любит тишину. Ербол, Жазира, бізге берілген уақыт аяқталды. Ашық әңгімелеріңізге, жүрек жарды сұхбаттарыңызға көп-көп-көп рахмет. Алдағы бастамаларыңызға сәттілік тілейміз шын жүректен. Достар, біз сіздермен қоштасамыз. Келесі кездескенше. Жүргізушіге киім ұсынған Личи брендіне алғыс білдіреміз. Жүргізушілерге киім ұсынған Адам ерлер дүкеніне алғысымызды айтамыз.